Шыңғырлау ауданында жол жөндеу жұмыстары қарқынды. Бүгінгі таңда Орал Шыңғырлау бағытындағы жол құрылысы жоспарға сай іске асырылып жатыр. Облыстық маңызы бар Ақсай Шыңғырлау тасжолының 10 шақырымына орташа жөндеу жүргізілуде. Осы аралықтағы көлік жолын жөндеу үшін жобалық сметалық құжаттама жасақталып, сараптамадан өткізілген. Аталған жобаны іске асыру үшін былтырғы 90 айынан бастап қаражаттың бір бөлігі төленген. Жобаның жалпы құны 800 миллион теңгеден астам қаржыны құрады. Мердігер Ақсай Бизнес Строй компаниясы. Жөндеу 42 айында толық аяқталмақ. Біз өзімізге міндеттелген жол құрылысын 42 айына дейін аяқтап шығамыз. Ол үшін 20 арнайы мамандандырылған техниканы жұмылдырдық. Қол күші де жеткілікті. Жұмысшылардың басым бөлігі жергілікті тұрғындар. Жол жөндеу жоспарға сай жүргізілуде.